Мен әсем де сұлу көрікті табиғатпын. Я сол бір күн әлі менің есімде, құдды бір ұмытпастаймын. Шайма шуақ күндердің бірі еді тыныштық. Бір кездегі қатты дыбысқа жалт қараған сол еді. Зәулім ғимараттар, жапырағы жайқалған ағаштар, қызылды жасылды гүлдер, әсем шөптер көз алдымда жанып жатты. Көңілдерінде жамандықтың нышаны да жоқ сәбилер өмірмен арпалысып жатты. Көз алдымда қалғаны үйінділер, маужыраған тыныштық. Ол үйіндінің арты қараңғылық. Сол кезде оттай жанып, балқыған қара тас алдыма топ ете қалды. Мен қара таспын. Менде жүрек те, сезім де жоқ. Мен тек сол күні көргенімді ғана айта аламын. Сол күні қала отқа түскен қағаздай бір сөзде жоқ болды. Барлығы күл болды. Мен қара тас бола тұра, ондай қиянатқа төзе алмаймын. Бұл алғашқы апат. Адам өз қолымен табиғат пен адамзатты күйреткен күн еді. Мен еркіндікті сүйетін қараңғылық сүйдім. Сол күнгі қасіреттен кейін менің қанатым айрылды. Енді аспанда қалықтап ұшу менің арманым болып қала берді. О қасірет, қасірет, ендігі күнім не болмақ? Айко мектебіміздегі озат оқушы. Ол еркелей біледі, күлдіре біледі, жабырқай білмейтін еді. Ол сол күнгі тас жанып, темір балқып, бүкіл дүниенің қара күйекке айналған күннен сол қараңғылықта 20 жыл отыр. Ауруханада есі жинағанда бірден сұрағаны да өзінің жайты еді. Сіздер маған шындығыңызды айтыңызшы. Менің көзім жайында не жаңалық болып жатыр? Айко, барлығы жақсы. Көзінде баяғыдай жанып тұр. Дәрігер, мен соқыр болып қалмаймын ғой, ә? Жоқ, Айкожан, олай деме. Көзің көрмей қалғаны рас, бірақ уақыт өте келе барлық өз орнына келетін болады. Менің бетім, аузым бұрынғыдай ғой, ә? Айкожан, бетің бұрынғыдай әп-әдемі. Бұрынғыдай сұлусың, алаңдама. Менің шашым ше, өз орнында ма? Сенің ұзын шаштарыңды алдыртуға тура келді. Бірақ уақыт өте келе барлығы дұрысталады ғой. Өсиеті тағы шашың. Сол қатты жарылыстан кейін мен екі аяғымды, екі қолымды неге сезбей қалдым? Сенің қолдарың сезбей қалғаны рас, бірақ біз қолымыздан келген барлығын жасайтын боламыз. Уақыт өте келе барлығы дұрысталады. Барлығы дұрысталады деп сіздер маған жиі айтасыздар. Бірақ мен шашымды, бетімді өз қолыммен ұстағым келеді. Бірақ мен екі қолымды да мүлдем сезбеймін. Айкожан, біз сөйлетсін. Біз қолымыздан келгеннің барлығын жасаймыз. Еш уайымдама. Менің арманым мектепке барып, білім алып, сабақ оқу. Мектептің ауласына гүлдер, ағаштар, тіпті жемістер егіп қойыпты. Мен соның бәрін өз көзіммен көргім келеді. Мен ата-анамды, бауырымды, әпке-сіңлілерімді қатты сағындым. Оларды сағынышым басылғанша құшақтағым келеді. Сол қатты жарылыс болған кезде менің қасымда құрбыларым бар еді ғой. Олар ше, аман ба? Айко, барлығы аман, барлығы дұрыс. Сенің денсаулығың да дұрыс. Көп ұзамай келе сенің армандарың да орындалатын болады. Сен сауығып кет, ата-анаңды алаңсыз құшағыңа басып еркелейтін боласың. Мектепке де барасың, біліміңді де аласың. Сен сол жарылыстан кейін жанда құрбыларың болған, олар да жақсы, бүкілі дұрыс. Еш уайымдама. Егер де осындай экологиялық апаттар болмаған жағдайда,
Табиғатымыз керемет, әсем, тамаша болып, ал Айко болса өзінің армандарына жетіп, керемет эколог маманы болып жұмысқа тұрар еді.